Тауда болар тарғыл тас, тарықса шығар көзден жас. Тар қолтықтан оқ тисе, шығады сүйеп қарындас. Қарындасың болмаса, жауда қалар ғазиз бас. Арқаңды жапқан қолаң шаш, айналайын қарлығаш, айтқан сөзге құлақ ас. Мен кешігіп келмесем, сендерді мұндай жылатпас. Қалың қыпшақ қарындас, қарлығаш, сенен айналдым, ағызба, қалқам, көзден жас. Жасыңды тыйшы көзіңнен, сай сүйегім сырқырар жан көке деген сөзіңнен. Бір сүйгізші, шырағым, жаудыраған көзіңнен. Атадан тақ баламын, жауға кетіп барамын, жасы үлкен ағамын, әлде қандай боламын? Әйелде болса бір тудың, нашарсынып нетейін? Мойныңды бұршы, қарлыжан, көкең сүйсін бетіңнен, армансыз болып кетейін. Мен, Толбаева Даяна, Қызылорда облысының Байқоңыр қаласындағы номері 272 мектептің 8 сынып оқушысымын. Жүрмеймісің, құрдасым, қолағалық қыламын. Замандасым, мұңдасым, заманың бірге сырласым. Жылың бірге жылдасым, жасың бірге құрдасым. Қазанның алған шаһарына сапар тартып жол шектім. Жүрмеймісің, жолбарысым, Қобыланды сынды батырым, жасыңнан артық ақылың. Жұлдызың туған жоғары, білемін, Қобылан, данасың. Дұға тиген ер едің. Мен, Қастаева Ақбота Қонақбайқызы, Қармақшы ауданы, нөмірі 105 мектеп лицейінің 6 А сынып оқушысымын. Тұлпар мініп ту алған байқауындағы барлық достарыма сәттілік тілеймін. Батыр туған ұрпақпыз, жырдан шашу шашпақпыз, ата баба мұрасын жеткіземіз жаттап біз.